Құрметті оқырмандар, бүгінгі біз әлеуметтік саяси білім модулі психология пәнінен дәрісімізді бастаймыз. Бізде бүгін бірінші тақырып психологияға кіріспе. Жалпы психология туралы айтып кететін болсақ, психология психикалық құбылыстардың пайда болуы, дамуы, адамның ішкі жан дүниесі, жалпы бізді қоршап тұрған әлемді сыртқы дүние заттармен құбылыстарын бейнелейтін пән болып табылады. Психология осы ерте замандардан бері келе жатқан білім салаларының бірі. Және де психологияның алғашқы пайда болған, ежелгі Грецияда пайда болған психология, психи жан, және де логос ілім деген білімнен, сөзден, терминнен пайда болған екен. Яғни айтып кеткенде жан туралы білім дегенді білдіреді. Осы ерте замандарда пайда болған ұғым, жалпы психология өзі философия ғылымынан бөлініп шыққан болатын ерте замандарда. Және де осы психологияның пайда болуы көбінесе ерте замандағы Аристотель, Сократ, Платонның есімімен тікелей байланысты болып келеді. Және де психологияның даму кезеңіне байланысты біз оны үш кезеңге бөле аламыз. Яғни бірінші кезеңі ол психология жан жөніндегі ғылым. Яғни бұл ұғым психологияға осыдан 2500 жыл бұрын, 500 жылдай бұрын берілген екен. Яғни адамзат ол кезде ежелгі адамдар жан бар деген әлемге сенген екен. Және де екінші ол психология сана жөніндегі ғылым. Ол 17-ші ғасырдан бастау алады, және де ол көбінесе сол кезде жаратылыстану ғылыммен тікелей байланысты болып табылады. Ал үшінші кезеңі ол психология әрекет жөніндегі ғылым. Яғни 20-ші ғасырда осы кезеңге дейін бізде бастау алып келеді екен. Және де сіздерге келесі айтатынымыз жан туралы ғылыми түсінік. Осы ежелгі жаңында айтып кеткенде Аристотель Платонның есімімен тікелей байланысты деп айтып кеттік. Және де психология тек қана өзі ғана емес, осыдан 500 жылдай бұрын философия, мәдениет, және де әдебиет, әлеуметтану, медицина, философия тағы да басқа ғылымдармен астарласа дамып келе жатқан. Осы және де психологияда ерте кезде екі ұғым пайда болған екен, бір-біріне қарама-қарсы екі пікір пайда болған. Яғни ол материализм және де идеализм. Осы екі бағытты ертедегі грек ойшылдарының бірі Демокрит сол кездің өзінде осы жанды оттың атомдарындай қозғалмалы қасиет деп айтып кеткен екен. Және де келесі бір ойшылы Платон керісінше жан мәңгі өлмейді, өшпейді деген ұғымдарды айтып көзқарастарды жазып кеткен екен. Ал біздің өзіміздің шығыстың ойшылы Әл-Фараби Әбу-Насыр, ол дүние материядан құралады, және де ол жойылмайды, бір түрден екінші түрге ауысып отырады деп айтып кеткен. Жан туралы білім жүйесі көбінесе осы бізде ежелгі Қытайда, Үнді, Египет және де көбінесе шығыс елдерінде, Грецияда, Римда пайда болған. Ежелгі философтар осы жан ұғымымен тіршілікті, дене мүшелерін, адамның физиологиялық құрылыстарын, яғни жүректі, қан айналымы, тыныс алу жолдарын тағы да басқа жолдармен тұспа-тұс деп түсіндірген. Осы ежелгі Грецияда психикалық құбылыстар түсініктер туралы атақты философтар Гераклит, Демокрит, Гиппократ, Сократ деген ғалымдар өздерінің еңбектерін жазып кеткен. Жаңада айтып кеткенде бізде психология ғылымы екі кезеңге бөлінеді деп айттық. Бірінші кезеңі, яғни ол материалистік, яғни 2500 жылға дейін созылған. Келесі кезеңі ол 2500-ден 1879 жылдан бері бастау алып келеді. Және де осы жылы біздің
неміс ғалымы Вундт 1832-1920 жылдары өмір сүрген, яғни Лейпциг қаласында өзінің тұңғыш лабораториясын ашқан. Яғни осы кезде бізде зерттеу, психологиялық зерттеу әдістері пайда болған. Сол кезеңнен бастап осы екінші кезең, идеалистік кезеңнің пайда болуына сол кезең бастап бастау алған. Яғни сол кезде әртүрлі психологиялық әдістер және де психология басқа ғылымдардан бөлініп шыққаннан кейін жеке ғылым ретінде өзінің дами бастады. Және де ол кезде осы жаңағыдай ғалымдар өздерінің көптеген ғылыми еңбектерін жазып бастаған екен. Және де психологиялық әдістер. Ол психология көбінесе тек қана өзі ғана жеке ғылым болып қана емес, ол педагогикамен бізде жалпы өте тығыз байланыста. Және де осы психикалық процестің жүру процесіне байланысты бізде әртүрлі әдістер пайда болады. Яғни бақылау, эксперименталды әдістер. Яғни бақылау дегеніміз, яғни сырттан адамды, бір адамды бақылап, және де сол деректерге байланысты сол адамдар туралы ақпарат жинау жалпы алғанда. Яғни сол адамның ішкі мәнін түсіну. Және де ол бақылаудың өзі ішінен сырттай, және де өзіндік бақылау деп бөлінеді екен. Сырттай дегеніміз, яғни бір адамды, мысалы бір объекті немесе адамды алатын болсақ, яғни сол адамға ғана назар аударылып, сол адамды сырттай бақылап, зерттеу жүргізілінеді екен. Ішкі бақылау, өзіндік бақылау дегеніміз, яғни адам өз-өзін бақылап, өзінің ішкі дүниесінде қандай өзгерістер болып жатқанын түсіну. Және де эксперимент. Эксперимент деп атынан айтып тұрғанда, яғни тәжірибе, ол көбінесе лабораторияларда арнайы құрал аспаптар арқылы жасалынады. Және де тестілеу әдісі. Жаңа да айтып кеткендей, адамның белгілі бір психикалық сапаларына сынақтардан өткізіп, оларды белгілі бір тесттер арқылы жүргізіп, анықтауды біз тестілеу әдісі деп атайды екеніз. Және де келесі сауалнама әдісі. Яғни ол біздің қазіргі әлеуметтік психологияда көбінесе кеңінен қолданатын әдістердің бірі болып табылады. Яғни ол бізде көбінесе мысалы сұрақтар беріледі. Сол сұрақтар арқылы адамның психологиялық ойын, және де темпераментін, тағы да басқа қарым-қатынасын ортамен деген анықтай аламыз. Келесі біздің дәрісіміз, екінші дәріс, яғни мен және менің мотивациям. Жалпы мотивация дегеніміз не? Мотивация ол бір адамда әрекет ету жоспарын құрғызатын, белгілі бір іс бастатқызатын, мақсатқа бағыттайтын, талпыныс жігер күшін шыңдандыратын, яғни мақсатқа жетуге құлшындыратын ішкі бір адамның ықпалы деп айтсақ болады. Яғни ол мақсатқа деген бір ерекше күш жігерді айтады. Және де бұл көбінесе жігерлену сөзімен тұспа-тұс келеді екен. Жігерлену арқылы адамда мысалы бірінші ниет пайда болады, содан жігерлену, және де жігерлену арқылы ниеті шабыттанып, яғни сол іске белгілі бір мақсатқа соңына дейін жетуге мақсат көзделінеді, және де соған дейін соңына дейін баруға соңына дейін жетеміз, иә. Және де мотивация туралы ұғым. Яғни бұл неге, неліктен, не үшін деген сұрақтарға жауап іздеуде анықталынады. Көбінесе мотивация терминмен біз қазіргі психологияда екі психологиялық белсенді құбылыстарды белгілеуімізге болады. Яғни индивид белсенділігін тудыратын және де олардың сипатын анықтайтын қозғаушы күштердің жиынтығы әрекет қылық деңгейін белгілі деңгейде ұстап тұратын процесс. Және де сондықтан мотивация арқылы біз өзіміздің мақсатымызға соңына дейін жете алады екенбіз. Де мотивацияның бірнеше түрлері болады. Ішкі және сыртқы мотивация. Яғни ішкі мотивация дегеніміз сыртқы ортада қалай болуына
қарамастан адамның ішінде оянатын белгілі бір күшті, яғни құштарлық ниетті айтамыз. Және де ол сыртқы себеп емес, ол адамда іште арқылы өзі ұнатып, сол бір нәрсеге деген ұмтылыс болады екен. Ал сыртқы мотивация дегеніміз көбінесе тұрақты талпындырушы ретінде. Мысалы, мында адамдағы, мысалы, мәртебе, мансап сияқты белгілі бір кәсіптер жатады. Мысалы, белгілі бір белгілі дәрежеге жету, немесе қандай да бір ұлы тұлға болу, спортта, басқа бір салаларда, биде деген сияқты әртүрлі салада, яғни өзінің сыртқы мотивация деп аталынады. Яғни сол адамның өзінің ішкі талпынысын сыртқа шығарып, яғни жетістікке жету, яғни ол сыртқы мотивация болып табылады. Келесі оң және теріс мотивация. Оң мотивация дейміз адамға айтып кеткенде күш беретін, жігерлендіретін, шабыттандыратын, белсенді етіп, және де белгілі бір нәрседен үміттеніп, сол нәрсеге жетуге деген талпыныс. Ал теріс деген керісінше адамды енжар қылып, артқа қарай тартып, жалқауландырып, және де оған, мысалы, мен ол мақсатыма жетпем деген сияқты ойлардың туын, яғни теріс мотивация деп атаймыз. Және де мотивация тұрақты, тұрақсыз болып бөлінеді. Тұрақты дегеніміз, яғни сол мотивация басталған кезден бастап, адамның мотивациясы да, мотивы да күшті деңгейде болып, соңына дейін баруы, яғни сол мотивацияға, мақсатқа соңына дейін тұрақты болып жетуі, яғни жетсе мақсатына жетістігіне, яғни ол тұрақты мотивация болып аталынады. Және де мотивацияның тұрақсыз түрі дегеніміз, яғни адамның мотивациясы мақсатқа деген, егер де адамның күш жігері әлсіз болса, және де ол ішкі өзінің ұстанымдарына ұстана алмайтын болса, ниеті жалған болатын болса, кез келген бір кедергілер ұшыраса, яғни одан қайтып қалатын болса, ол тұрақсыз мотивация болып аталынады. Және де жекелік және топтық. Жекелік дегеніміз, яғни өзінің адамның жеке өзіне байланысты, яғни ашқудан, шөлдеуден, тоңудан, азаптан белгілі бір құтылу үшін қажетті мотивациялар болып табылады. Топтық дегеніміз, яғни ол ұрпақ өсіру, және де отбасылық, әулеттік, ұлттық, патриоттық сезімдер, және де тұрақтылығын қарастыруды, яғни біз топтық мотивация деп атаймыз. Және де мотивация дегеніміз көбінесе былай алып қарайтын болсақ, мотив деген сөздің төркінен шыққан екен. Яғни мотив дегеніміз не? Мотив дегеніміз осы бір мотивацияға, мақсатқа жетуге итермелейтін бір түрткі мотив болып аталынады екен, яғни белгілі бір әрекет, біздің жасалып жатқан әрекетіміз, яғни мотив болады. Белгілі жалпы айтады, мысалы, белгілі бір мотив бойынша жүріп жатыр деген сияқты, қандай да бір, мысалы, бағдарлама болсын, немесе сабақ болсын, айтады, белгілі мотив бойынша жүріп жатыр деп, яғни бұл біздің белгілі бір әрекет бойынша мотивацияға деген адамның ұмтылысын, яғни мотив деп атайды екенбіз. Және де бізде келесі тақырыбымыз эмоция. Эмоциялар, және де үшінші дәріс эмоциялар және эмоционалдық интеллект. Эмоция дегеніміз не? Яғни жалпы эмоция дегеніміз француздың emotion, және де латын enervo деген сөзінен, толғану деген сөзінен шыққан екен. Яғни адам мен жануарлардың осы сыртқы ортаның әсерлеріне, тітіркендіргіштеріне байланысты пайда болатын адамның әсері, реакциясы, және де қоршаған ортамен қарым-қатынас негізінде пайда болатын көңіл күй. Және де эмоция организмнің әртүрлі қанағаттандыруларына байланысты ол ұнамды эмоция, және де қанағаттанбауына байланысты ол ұнамсыз эмоция болып бөлінеді екен. Және де осы эмоция адамның жоғары түрі, және де эмоцияның жоғары түрі адамның іс-әрекетінің өнімді болуына мүмкіндік береді екен. Және де оларға қуаныш, сүйіспеншілік деген сияқты
эмоцияларды жатқыза аламыз. Ал жағымсыз эмоцияға адамның сарекетінен азды көпті, яны өзіне бір белгілі бір зияны келіп жатады. Яны ол қорқыныш, қайғы, абыржу, үмітсендіру және де үрейлену деген сияқты эмоциялар жатқыза алады екенбіз. Және де көбінесе эмоция мысалы ол аз уақытта ғана болады, иә, бізде көп уақытқа созылмайды. Яғни белгілі бір адам қуанса сол уақытта бет әлпетінен түр әлпетінен мимикасына жест арқылы білдіруді, яғни бұл эмоция деп атаймыз. Және де эмоцияға тағы да бір осы жақын туыстас ұғым бар, яғни ол сезімдер. Сезімдермен көбінесе адамдар шатастырып жатады осы өмірде. Яғни сезімдер дегеніміз не? Ол көбінесе оның пайда болу ұзақ уақыт. Ол сезімдерге нені жатқызамыз? Адамдағы достық сезім, махаббат, және де туыстастық деген сияқты, жақсы көру деген сияқты сезімдер, яғни ол адамда ұзақ уақыт тұрақты, ұзақ уақыт бойы пайда болып, және де ол тұрақты болып орнайды екен. Яғни достығымыз мысалы көрініп қана бітіп қалмайды, ол белгілі бір уақытқа дейін немесе өмір бойына жалғасып отырады. Ал эмоция дегеніміз ол аз уақытта ғана көрінеді. Және де көңіл. Көңіл ол адамның бойын билеп алатын бір эмоциялық жағдай. Және де көңілге байланысты адам ол іс әрекетінің сәтті нәтижелі болады. Көңілсіз болса керісінше одан кері бір зиянын аламыз, иә. Эмоциялық интеллект дегеніміз адамның ішкі жай күйіне, айналадағы адамдарға деген эмпатиялық қатынаста, және де идентификацияда эмоционалдық күйлермен мінез құлықтарды бақылау, рефлексияларда эмоциялық ақпараттарды айналадағы адамдарға қарым қатынаста қолдануда көрінеді екен. Яғни эмоционалдық интеллект дегеніміз жалпылай айтқанда басқа адамдардың эмоциясын түсіну, сол адамдарға эмоциялық күйіне бейімделу болып табылады. Жалпы интеллект деген сөзіміз латынның интеллектус, яғни таным, ұғыну, аңдау деген мағынадан, яғни жеке тұлғаның ақыл ойының қабілетін білдіреді. Көбінесе ақыл ой сезіміне байланысты болып келеді. Алғашында осы терминді біз адам психикасының орнында ойлау функцияларын белгілесе, қазір кезде оған барлық танымдық үрдістер кіреді екен. Яғни бұрынғы кезде тек қана ойлау болса, қазір сезім, ойлау, танымдық әртүрлі сезімдер кіргізілген екен. Және де осы 1997 жылы Питер Соловей эмоционалдық интеллект ұғымын өзінің эмоционалдық интеллект мақаласында жариялап кеткен екен. Осы эмоционалдық интеллектінің бірінші моделін 1990 жылы Джон Майер мен Питер Соловей және де Дэвид Круза деген ғалымдар әзірлеген. Және де осы эмоционалдық интеллекттің ол кісілер үш белгілі бір компонентін ұсынған екен. Біріншісі, яғни эмоцияны анықтау, және де келесі екіншісі эмоцияларды реттеу, үшіншісі эмоциялардың ойлау қабілетінде ақпараттарды қолдана білу. Эмоционалдық интеллекттің жетілдірілген жалпы төрт компоненті бар. Яғни бірінші сол эмоцияларды анықтау. Яғни басқа адамдардың бойындағы эмоцияларды қалыптастыру, қабылдау, және де олардың эмоциялардың шынайы ма, шынайы еместігін анықтауды біз эмоцияларды анықтау деп атайды екенбіз. Келесі эмоцияларды түсіну. Яғни осы эмоциялардың арасындағы комплекстерін түсіну, ол не себептен болған, өзара арасындағы байланысты себептерін түсінуді, себептерін және де эмоциялар туралы ауызша ақпаратты біз эмоцияларды түсіну деп атайды екенбіз. Және де төртіншісі, ойлауда эмоцияларды игеру. Яғни маңызды оқиғаларға назар аудару үшін эмоцияларды қолдану, және де проблемаларды шешуге көмектесетін эмоцияларды тудыру мүмкіндігі. Төртіншісі, эмоцияларды басқару. Яғни теріс эмоциялар қарқындылығын төмендету, және де олармен байланысты теріс эмоцияларды жүктелген тапсырмаларды шешу. Және де осы эмоционалдық интеллект үлгісінде бізде белгілі бір 5 компонент бар екен. Яғни біріншісі ол эмоциялық өзін-өзі түсіну, өзін-өзі тану. Яғни жалпы адамдардың эмоциялық жағдайларды, эмоциялық ойлауларды, қабілеттерді, қарама-қатынастарды түсіне білуі, және де олардың күшті немесе әлсіз жақтарын дұрыс бағалау мүмкіндігі.
келесі екіншісі ол өзін өзі реттеу. Яғни эмоциялардың белгілі бір басқару қабілетін, қажет эмоциялардың өзгеру қабілетін және де стресстен кейінгі ең қысқа уақыт ішінде қалпына келтіру қабілетін өзін өзі реттеу деп атайды екенбіз. Келесі мотивация. Алдыңғы тақырыптарда айтып кеткенде, яғни белгілі бір табысқа, мақсатқа қол жеткізуге эмоциялық жағдайлардың ықпал етуі. Төртіншісі ол эмпатия. Және де ол эмпатия дегеніміз өзгелердің эмоцияларын оқып білу, және де өз орнында өзін өзі тану қабілеті. Бесіншісі әлеуметтік дағдылар. Тұлғааралық қарым-қатынастарын қанағаттандыру және де оларға қолдау көрсету мүмкіндігі. Және де ең соңғы болып осы Дэвид Голмен эмоционалдық интеллекттің осы құрылымын аяқтаған екен. Бүгінде ол қазіргі таңда бізде 4 компоненттен тұрады, яғни адамның өзін өзі тануы, өзін өзі бақылауы, әлеуметтік түсіністік және де қатынастарды басқару.